Жайна Шекербекова 19 жасында спортқа бет бұрған. Қазір ол еліміздегі боксшылардың алдыңғы тізімінде. Қазақстанның еңбек сіңірген спорт шебері. Халықаралық ареналарды бағындырып үлгерген. Салауатты өмір салтын ұстанған жан атаулы күндегі арнайы жаттығуға қатысуды міндетті санайды. Таңғы жаттығу ол барлық адамға керек. Ол тек спортшы емес, барлық қазақстандықтарға, барлық жер бетіне керек. Қазіргі таңда мынау пандемия байланысты, мынау індетке байланысты көп деген жерлер жабық, соған байланысты таңғы жаттығуды істеген міндетті деп ойлаймын. Қазіргі таңда мынау індетке байланысты барлық оқу жаттығу жиындары және жарыстар тоқтатылды. Бірақ соған қарамастан біз үй жағдайында жаттығу жасап жатырмыз, тоқтамай мынау алда енді барлы осы індетті жеңіп, алда жарыстар басталып, және де осы жарыстарда үлкен жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын. Қалалық дене шынықтыру және спорт басқармасы өкілдері биыл спорттық шаралар тыйылып қалғанын жасырмайды. Бірақ үйірмелер жұмысын тоқтатып, додалар өткізілмеді. Жұқпалы індеттен сақтану шарасын қатаң ұстанғандар атаулы күндегі таңғы жаттығуға санаулы ғана адамды жинапты. Бұл іс-шараның негізгі мақсаты бұл қаланың халқының осы карантин режимінде осындай пандемия кезінде мысалы көңіл күйлерін көтеру және спортқа салауатты өмір салтын насихаттауға тарту, бұқаралық спортпен айналысуға тарту, осындай таза ауада спортпен айналысу арқылы өз халық тұрғындар өздерінің иммунитеттерін көтеріп осындай ауруға ұшырамас үшін осындай спортпен айналысуға шақыру. Іс-шара біздің қаланың саябақтарында, алаңдарында, жалпы спорт нысандарында барлық жерде біздің спортшыларымыз таңғы жаттығу өткізіп жатыр. Айта өтейік, келер жылы Жапония астанасы Токио қаласында өтетін жазғы олимпиада ойындарына қатысуға қаламыздан 4 спортшы жолдама алды. Тағы 20-ға жуық жерлесіміз жолдама үшін таласқа түседі. Тынымсыз еңбек еткен спортшы түбінде жеңіс тұғырынан көрінері анық. Шымкенттегі спорт мектептерінің бапкерлері әлемді жайлаған пандемияға қарамастан онлайн режимде тоқтаусыз жұмыс істеп 16781 шәкіртке қашықтан жаттығу жұмыстарын жүргізді. Ал басқарма мамандары қысқа уақытта жеңіл атлетика манежін күндізгі стационарға бейін деп жұқпалы індетпен күресте ерен еңбек еткенін айта кету қажет. Нұрлан Паизов, Антон Семенов, Саят Асанханов, Нар-Ньюс.